Құрметті TikTok-шылдар, сіздерге бүгін Алаш арысы ақын Мағжан Жұмабаевтың жары Зылиханамыздың естеліктерін оқып беретін боламын. Мен 1931-33 жылдары Мағжанды іздеп жолығуға Карелияның Соловец станциясына барған едім. Станциядан көп қашық емес, айғайласаң дауыс жететін жерде Соловец селосы. Сол селоның күнбатыс маңында саяси тұтқындардың лагері бар екен. Лагер кілең ағаштан құрастырылып, салынған шағын үйлерден тұрады. Үй тар, төрт керует, әзер сиятын үйшік секілді. Есік аузында темір пеш бар, ортада аш ішіп киім жамағы тірлік қылатын пәкене 4 сағат үстел қойылған. Аудадағы кісілердің түрі жербеттеліп сұрланып кеткен. Қан сөл жоқ, жұмыс ауыр, тамақ аз, аштан өлмейтін етіп, қана қаранан құмыр ботқа әр кезде саңырауқұлақ сорпасын береді екен. Апарған тамағымды сол жердегі қазақтың қор болып айдауда жүрген асыл азаматтары бөліп жеді. Аптадай қастарында болып кірін жудым, жыртылған киімдерін жамадым. Мағжанның көңіл күйі жоқ, мені көргенде жылы жақтан келген жыл құсындай болып жеттің бе деп жанарының оты жанып қуанып толқып көпке дейін сөйлей алмай отырды. Бір аптадан кейін рұқсат етілген мерзімім аяқталып жүруге жиналдым. Міне, осындай естеліктердің оқып, Алаш арыстарының қиын өмір туралы оқиғалар тарихи сабақ болу керектігін түсінесің. Құрметті көрермен, видеоға міндетті түрде лайк басыңыздар, пікір жазыңыздар, өздеріңіздің ойларыңызды жазып кетіңіздер. Сіздермен болған тарихи тиктокер